автор Омархан Молдиев, Санат Каржы, Дереккөз, Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрінің блог-платформасы. Құрметті министр, мемлекеттік жекеменшік әріптестік нысанының сапасын қамтамасыз еткен үшін жеке серіктеске сыйақы төлеу реті бар ма? Немесе бұл жерде басқаруды қамтамасыз еткен үшін төленетін сыйақы белгілене ме? Аталған ұғымдардың қайсысы дұрыс? Құрметті Омархан, актілерді қабылданған заңға сәйкестендіру үшін министрдің 2015 жылғы нөмірі 725 бұйрығының қосымшасына өзгертулер енгізілді. Аталған қосымша мемлекеттік жекеменшік әріптестік нысанын салуға немесе қайта жөндеуге кететін шығынды, мемлекеттік қолдаудың жалпы құнын және шығындарды өтеу көздерін анықтайды. Демек, жеке серіктеске мемлекеттік жекеменшік әріптестік нысанының сапасын қамтамасыз еткен үшін берілетін сыйақы мөлшерін анықтау үшін аталған қосымшаны басшылыққа алуға болады. Өткен жылы рәсімдерді жеңілдету үшін елеулі жұмыстар жасалынып, нәтижесінде 2017 жылдың 30 қарашасында заң қабылданды. Заңдағы өзгерістерге тоқталып кететін болсақ, ол бірінші келісу кезеңдері 5 айдан 3 айға дейін азайтылса, ал сараптама мерзімі 7 айдан 3 айға дейін қысқартылды. Екіншіден, тұтыну кепілдігін 3 жылға немесе одан да көп мерзімге беру. Бұл инвесторларға ұзақ мерзімді инвестицияларды жоспарлауға мүмкіндік берді. Үшінші өзгеріс, бұл мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде стандартталған жобаларды жоспарлау. Бұл тәсіл мемлекет басшысының 5 әлеуметтік бастамасының үшінші бағытын іске асыру үшін қолданылады. Яғни бұл бағытта жатақханаларында студенттерді жатақханалармен қамтамасыздандыру.